Қала тұрғыны Юлия Панащук аядай ғана үйде 6 перзентін тәрбиелеп отыр. Баспаналы болуды армандайтын отанасы балаларының болашағына алаңдаулы. Көп балалы отбасының бүгінгі тыныс-тіршілігімен тілшіміз танысып айтты. Радмила, Анастасия және Мина үшемдер 3 жаста. Бір-біріне айнымайтын бүлдіршіндердің анасы оларды тек мінезімен табиғатынан ажыратады. Радмила салмақты, Анастасия көңілді, ал Мина еркелігімен ерек. Три девочки долгожданные. Көптен күткен 3 қызым Құдайдың бізге берген сыйы болу керек. Көп күттік, ағалар ренжімейді, әрқайсысы бір-бірден жетектеп серуендеп келе алады. Үшемдердің әрқайсының өз ағасы бар. Ұлдардың үлкені 6-шы сыныпта, ортаншысы 3 оқиды, кішісі балабақшаға барады. Отбасында көп бала болғаны қорқынышты емес, керісінше бірге ойнап қана қоймай, бір-бірінен үйренері көп, дейді Юлия. Перзенттерінің жиі сырқаттанатын тілге тиек еткен ана өз уайымын жасырмады. Қазіргі тұрмыс тауқыметі тарқытаған, паналаған ескі үйін қожайыны уақытша тұруға беріпті. Ақысыз әрине, дегенмен үйдің іші дымқыл, әр жерден жел соғады, ал оны жөндеуге қол қысқа. Дом, конечно, не наш. Үйіміз өзіміздікі емес, жалдап тұрамыз десе де болады. Бірақ тек коммуналдық қызметтер ақысын ғана төлейміз. Тұрмысымыз керемет болмаса да, балаларымызға жақсы тәрбие беруге тырысамыз. Кейде ата-анамыз көмектесіп тұрады. Отбасының тірегі көлік жүргізушісі болып нәпақасын табады, жалақысы аз. Отанасы осының өзіне көңілін медет тұтады. Балалардың жәрдемақысы да жыртығына жамау. Өзі қол қусырып отырмай, тоқымат оқуды ұнатады. Сүйікті ісін кәсіпке айналдырған Юлия жасаған бұйымын табыс көзі етуге ниетті. Әзірге тігін машинасы арман болып тұр. Свободное время. Бос уақытым жоғалтпаймын. Тіпті бос уақытым жоқ десем де болады. Шамалы қолым босаса интернетті ашып, біліктілігімді арттырам. Қазір тоқыма тоқып қана емес, тігін машинасын алып, тігіс тіккім келеді. Юлия Панащук баспана кезегінде 1937 болып тіркелген, кезегін асыға күтіп жүр екен. Альмира Оразбай, Аслан Сағындық, Талғат Алменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.